Баршаңызға сәлем. Бүгін біз үй жағдайындағы азық-түліктерден мега шоколадты, оңай әрі тез, бас қатырмайтын керемет шоколадты торт дайындайтын боламыз. Арнама тіркеліп қоңыраушаны басып қойыңыздар. Рецепт сипаттамасында жазылған. Ал ендеше кеттік. Бізге жұмыртқа, қант, алма немесе 9% сірке суы, сұйық май, сүт, барлық азық-түліктер тоңазытқыштан жаңа ғана алынған, сондықтан да қорықпаңыздар, міндетті түрде сіздерде де шығады. Кішкене аздап араластырып аламыз. Електен өткізілген ұн мен какаоны осылай қосып жібереміз. Кішкене тұз, қопсытқыш және сода қажет болады. Барлығысын біркелкі масса етіп араластырып шығамыз. Пешімізді 180 градусқа қойып қыздыра бастаймыз. Менде мұнда формам 20 диаметрлік. Әркімнің пеші әртүрлі, сол себептен 30-40 минутта осы бисквитіміз піседі. Міне менде 35 минутта пісті. Осылай таяқшамен тексеріп аламыз, құрғақ болып шығу қажет. Және формамды мен пышақпен емес, осылай ағаш таяқшамен босатып аламын. Міне қараңыздар, керемет бисквит шықты. Кез келген крем дайындап, әдемі дәмді торт жасауға болады. Екіге бөлемін. Қазір сізге арасындағы қалай бисквиттің шыққанын көресіздер. Бұл бисквит менде әсел пеште пісірілді, 30 минут кетті. Пешіңізге байланысты 40 минутта болуы мүмкін. Осындай шоколадты креммен жағып шықтым, ортасын, жан-жағын, үстін. Және осы кремнің ыңғайлысы ешбір кілегей немесе сүзбелі сыр ешқандай қажеті жоқ. Керемет болып шығады, міндетті түрде жасап көріңіздер. Бұл торттың бисквитіне 5 минут уақыт қажет болады, және пісуіне 30-40 минут. Ал кремі 2-3 минутта дайын болады. Асыққан кезде таптырмас рецепт. Жасап көріңіздер.